Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, Жетісу арнасында жаңалықтар топтамасы студияда Шыңғыс Қалиден. Сурда аудармада Айгүл Станбекова. Маусымның 9-ы тәуелсіз Қазақстан тарихында алтын әріппен жазылған күн болып қалмақ. Себебі дәл осы күні Елорда төрінде Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесі ашылды. Арысы тиімді берсе Орта Азия көлемінде тұңғыш рет біздің елде өткізіліп отырған көрменің атауы болашақтың энергиясы. Төрткіл дүниені тоғыстырған ірі мега жобаның салтанатты ашылуы жайлы тілші тарқатсын. Есіктенінген әр қонағын құтқа балап, төріне оздырып, зор құрмет көрсететін ұлтымыздың дәстүрі Экспо 2017-нің ашылымында да айқынай шықталды. Әр мемлекет басшысын әспеттей күтіп, қарсалған соң көрменің орталық экспозициясы шарда елбасы меймандарды көрме төріне бастады. Топтаса суретке түсіп, тарихи сәттен естелік қалдырды. Мұнан соң конгресс орталықта мамандандырылған көрменің маңызын таңдап алған тақырыбын ашатын сахналық көріністер көрсетілді. Салтанатты шарада экспоға қатысушы 115 ел мен 22 халықаралық ұйымның тулары әкелініп, 166 жыл бұрын жұмыр жерді жаңа істерге бастаған халықаралық мамандандырылған көрменің президенті мен елбасы барша қазақстандықты көрменің ашылуымен құттықтады. Құрметті достар, Экспо осыдан 166 жыл бұрын өткен тұңғыш көрмеден бері әрдайым жаңа идеялардың бесігі болып танылады. Алғашқы телефон, автокөлік, компьютер, жер серігі мен атом электростанциясы сияқты жаңалықтың барлығын тұсауы осындай экспода кесілген болады. Сол игі үрдісті жалғастырған Астана әлемдік инновациялық орталықтың бір ретінде танылады деп сенемін. Экспо ғылыми жаңалықтар көрмесі ғана емес, ол барлық елдер мен өркениеттерді жалғайтын алтын көпір. Төрткіл дүниені тоғыстырған 66-шы Астана көрмесі егемен еліміздің мерген асырған ірі жетістігі саналады. Өйткені өз өнертапқыштарымыз 24 инновациялық ірі жобасын отырған экспоны өткізу құқығы елімізге оңай келген жоқ. Мемлекет мерейі елбасы беделі, халық қолдауы мен жеттік. Соның нәтижесінде көрме қалашығы 6 жылда емес 21 айда салынды. Оған 414 миллиард теңге қаржы жұмсалып, 255 мың жұмыс орны ашылды. Ендеше осынау ерен еңбекті неге жаһанға жария етпеске? Бұл бағытта да көрме ұйымдастырушылары көптеген іс атқарды. Сегодня у нас здесь будет работать порядка жерде шамамен 1200 журналист бар. Оның 400-і қазақстандық, 800-ге тартасы шетелдік, 300-ге жуығы Шанхай ынтымақтастық ұйымына жұмыс істеуге келді. Ұйымдастыру барысында байқағанымыз, кейбір алыс және жақын шетел тілшілері көрме өтетін жайлы біз жариялаған ақпаратты көріп, өздері қызығушылық танытып келген. Жақсыны көрмекке деп жеткен барлық бұқаралық ақпарат өкілдеріне Астана экспосы жайлы жан жақты ақпарат беріп, жұмыс істеулеріне бар мүмкіндікті жасап отырмыз. Қытайдың орталық телевизиясынан 50-ден астам журналист келдік. Мұнда бағы өкілдерінің мобильді жұмыс жасауына барлық жағдай жасалған. Біздің көңілімізден шықты. Себебі бұл Астана көрмесі жаһанның жасыл энергетикаға бағытталған көптеген жаңалықтар тоғысатын, инновациялық идеялар алмасатын алаң болады деген сенімдемін. Өздеріңіз білесіздер, 2012 жылы бізде Шанхай көрмесі өтті. Әрине екеуін салыстыруға келмейді. Әйтсе де бұл жоба екі ел ынтымақтастығын одан әрі нығайтады деп ойлаймын. Ел абыройын асырған Экспо 2017 көрмесінің салтанатты ашылуы сарапшылар пікірінше жоғары деңгейде өтті. Шара аясында амфитеатрда концерттік бағдарлама қойылса, Нұрәлем көгінде проекциялық лазерлі шоу жасалды. Астананың айбынын асқақтатқан таңғажайып отшашу берілді. Жизрасиева Степан Мерешко, Жетісу телеарнасы, Астанадан. Қала тазалығы мен көркі бас назарда. Бүгін облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашов бастаған жұмыс тобы шаһардағы бірқатар нысандарды аралап шықты. Олар ең алдымен қала кіреберісінің тазалығына тексеру жүргізді. Сонымен қатар көрме павильоны мен жуырда қолданысқа берілетін көп қабатты үйді көріп шықты. Қалаға кіреберіс жол бойын аралаған Ләззат Тұрлашов жауапты қызметкерлерге біраз сын ескертпе айтты. Себебі мұндағы абаттандыру жұмыстары дұрыс жүргізілмеген. Шашылып жатқан құрылыс материалдары қала көркін қашырып тұр. Оларды тез арада қалпына келтіру керек, деді облыс әкімінің бірінші орынбасары. Сонымен қатар үшінші бөлімшеде төселіп жатқан жолдардың түзу болуын, әрі бекітілген кестеге сай етіп жасалуын қадағалауды тапсырды. Сен профилің қай жері сейді? Біздікі мына жолдың табаны 9 метр, сонан кейін арық, сон тротуар,
Сонда зеленый зон 2,5 метр ғой. Ну. Біз 1,5 метр жасы. Короче, все, ясно. Сонда, мынау 20 метр, мынау ортасы. Зеленый зонның 2,5 метр емес, 1,5 метр. 1,5 метр. Болды. Ну, нам до конца отбить. Осы айда Талдықорғандағы 6-шы шағын ауданда 168 пәтерлі үй қолданысқа беріледі. Жаңадан салынған көп қабатты нысанға облыс әкімінің бірінші орынбасары арнайы барды. Тұрғын үйдің ішіне кіріп, бөлмелерді аралап шықты. Ауласының абаттандырылуына да баса назар аударды. Балалар ойнайтын алаңда құмның орнына заманауи төсеніштер төсеу керек деді. По-другому там нельзя. Здесь тоже давай на верхнюю часть. Хорошо. Жұмыс тобы құрылысы тамыз айында аяқталатын көрме павильонның жағдайымен де танысты. Ғимараттың ішінде қажеті керек жарықпен қамтамасыз етуді Ләззат Тұрлашов қала әкімі Бағдат Қарасаевқа тапсырды. Сонымен қатар жастар паркіне барып, саябақтағы бөлінген тас төсеніштерді қалпына келтіруді міндеттеді. Аян Сатсыбаева, Жаслан Шынгенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Талдықорғандықтар Экспо 2017 халықаралық көрмесінің ашылуын қолдайды. Осы мақсатта шаһарда болашақ энергия атты патриоттар форум өтті. Ұйымдастырушылар достық үйі мен жастар ресурстық орталығы шараға 200-ге жуық мектеп оқушысы мен студент қатысты. Жиналған жастар көрме тақырыбына арнап әдемі би дайындаған, сонымен қатар бірлесіп флешмоб көрсетті. Осылайша қала тұрғындарының көңілін көтерді. Айта кетейік, Экспо 2017 халықаралық көрмесіне Алматы облысынан 150 мыңға жуық адам барады деп жоспарланып отыр. Оның 5 мыңы мектеп оқушысы, 100-і жасыл ел еңбек жасағының еріктісі. Көңіл күйіміз өте тамаша, себебі біз Жетісу жастары болып, бүгінгі экспоның ашылуына өзіміздің титтей де болсын, үлесімізді қосудамыз. Осы халықаралық көрмеміз өте жоғарғы деңгейде өтіп, Қазақстан еліміздің мәртебесі асқақтап, өсе берсін демекпіз. Осы Экспо көрмесіне жастар дайын деп ойлаймын, өйткені біздің осы облысымыздан 100 ерікті қазіргі кезде 3 тілді меңгеріп, оқу курстарын ұйымдастырып жатырмыз. Сол аманшылық болса, осы тамыз айында 100 ерікті барып қайтады. 10 маусым кәсіподақтар күні. Еліміздегі салалық білім және ғылым қызметкерлері кәсіптік одағының Талдықорған аумақтық ұйымы да төл мерекелерін атап өтті. Кәсіподақ мүшелері әр ауданнан бас қосып салтанатты жиын өткізді. Кездесуде атқарылып жатқан жұмыстар қорытындыланды. Жалпы аймақта 33 мыңнан астам адам одаққа мүше. Сонымен қатар әр ауданда 12 комитет, 24 мектеп аралық ұйым құрылған. Кәсіподақ қызметінің басты мақсаты білім қызметкерлерінің әлеуметтік экономикалық құқығын қорғау. Жиында осы тақырыпта қаралды. Сонымен қатар ұстаздардың жазғы демалысын ұйымдастыру мәселесі де сөз болды. Шарада кәсіподақ жұмысының дамуына үлкен үлес қосқан ардагер Тұрсын Әбдірешұлына сый құрмет көрсетілді. Өзге ардагерлерге алғыс хат табысталды. Отырыс соңында білім беру ұйымының жас мамандарын кәсіподақ мүшелігіне қабылдау шарасы өтті. Біздің ең үлкен мақсатымыз кәсіподақ осы ұстаздардың мүддесін қорғау. Бұл салада елбасының саясатын орында келе, облысымызда үлкен жұмысат атқарылып жатыр. Мұғалымдарға көңілі бөліп отырған азаматтардың бәріне алғысымызды білдіріп, үлкен ұстаздарымызға бас ие келе, сол кісілердің мерекесі құтты болсын дегіміз келеді. Электрондық архивке көшу заман талабы. Өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен кезекті брифингте осы тақырып талқыланды. Онда айтылғанындай, келесі жылдан бастап мемлекеттік сақтауда тұрған құжаттар электронды архивке көшірілетін болады. Бұл өз кезегінде құнды дүниелердің тозбай келешек ұрпаққа қаз қалпында жеткізілуіне сеп болмақ. Игі бастама елбасы жолдауындағы цифрлық Қазақстан бағдарламасы аясында іске асады. Қазір бұл бағыттағы жұмыстар Алматы облыстық мемлекеттік архивінде қолға алынған. Құжаттар микроафишаларға басылып жатыр. Алдағы уақытта оны арнайы сайтқа салып, көпшілік назарына ұсыну жоспарда бар. Жалпы облыстық мұрағатта 1834 жылдан бері 1,5 миллионға жуық құжат сақтаулы тұр. Оның 33 мыңнан астамы құнды саналады. Солардың электронды архивке көшіру басты мақсат. Мамандар бұдан бөлек құжаттарды жинастырып, бірнеше кітап шығарған. Соның бірі соғыс ардагерлері туралы деректер. Енді биылға алаш қозғалысына 100 жыл толуына байланысты кітапша жасау көзделіп отыр. Мемлекеттік архивтердегі құжаттардың сақталуын көбірек қамтамасыз ету үшін, ұзақ жылдарға қамтамасыз ету үшін электронды архивке көшу ол өте қажет осы уақытта. Сондықтан биыл 18 жылдың қаржы жоспарына біз енгізіп отырмыз. Жалпы бізде қазір архивте 685 қорды құрайтын 245133 сақтау бірлігі бар. Бірақ оның ішінде жаңағы аса құнды деп танылған 8 мың құжат бар. Ең бірінші соларды көшіреміз біз біріншіден электронды форматқа.
балалардың жазғы демалсын тиімді әрі пайдалы өткізу маңызда. Осыған орай облысымызда Нұрлы жаз 2017 жобасымен бір күнде 16 жазғы сауықтыру лагері жұмысын бастады. Солардың бірі Қарасай аудандағы Армандала демалыс орталығы. Бұл жетсу өңіріндегі әрі лагерлердің бірі. Онда балалар үшін қандай жағдай жасалған? Тілшіміз Мәдина Берікқызы біліп қайтты. Бұл 7 мен 15 жастағы балаларға арналған жазғы сауықтыру лагері. Аумағы 7 гектар, 500 балаға арналған. Осындағы жазғы демалыс маусымының ашылуына облыс әкімінің орынбасары Жақсылық Омар мен облыстық білім басқармасының өкілдері келді. Олар жетісулық жасөспірімдерді ерекше демалыс күтіп отырғанын жеткізді. Бір күнде біздің барлық қала сыртындағы жазғы лагер өзінің жұмыстарын бастайды. Биыл біздің 255 мыңға тарта оқушымыз осы жазғы сауықтырмен қамтамасыз ететін болады. Біздің облысымыздың 5 мың баласы мынау экспоны тамашалап Астанаға жол тартады. Бұған облыстық бюджеттен 250 миллион теңге қарастырылды. Армандала жазғы лагері осыдан 4 жыл бұрын ашылған. Мұнда балалар үшін барлық жағдай жасалып отыр. Жатын орны, 5 уақыт тамағы, 4 хауыз және зообағы бар. Биыл мамандар балалардың шығармашылығына көңіл бөлмек. Программа бойынша біз көбінесе қазір өнер жағына, балаларды творчество жағынан көп дамытып отырық. Бізде неше түрлі, әр түрлі мастер-класстар, вожатайлардың өзі ар жақтан өнер жағынан алынады. Бізде көбінесе енді қазір Жүргенов өнер академиясының көбісі. Бұл ерекшелікті айтатын, біздің сол өнер жағынан балаларды кішкене қол өнер болсын, ол ән айту болсын, би болсын, актерлік шеберлігі болсын, сахнада бала өз-өзі ұстау болсын, неше түрлі өнер жағынан көбінесе дамытып жатыр балаларды. Мамандар жыл өткен сайын келушілердің қатары көбейгенін айтады. Мәселен, осы демалыс орнына Алматы облысынан бөлек Астана, Маңғыстау облысынан арнайы келетін жасөспірімдер бар. Мен Маңғыстау облысынан Жаңаөзен қаласына Армандала лагеріне екінші рет келіп тұрмын. Бұл лагер маған өте қызық. Себебі бұл жерде достарым да жақсы, апайларым, ағайларым да жақсы. Бұл жерде біз сигве айдаймыз, садақ атамыз, бассейнге түсеміз, тағы басқа заттар ойнаймыз. Black Star ол қызық отряд екен. Мен осы біздің отрядымыздағы барлық қыздармен доспын. Маған мұнда бассейнде ұнады. Кешке жақын күнде дискотекалар болады және жарыстар болады. Биыл облыстағы 255 мыңға жуық оқушы жазғы демалыс лагерлеріне барады. Мұндай демалыстан тұрмысы төмен және көп балалы отбасы балалары да қалыс қалмайды. Олар үшін 30 мың жолдама беріліп отыр. Мәдина Берікқызы, Қайрат Қазтұрғанов, жетісу телеарнасы, Қарасай ауданынан. Биыл Талдықорған қаласындағы 16 мыңнан аса оқушы жазғы демалыспен қамтылады. Солардың біразы Жасұлан жазғы шатырлы лагерінде тынықпақ. Маусымның ашылуымен демалыс орнына 200 бала қабылданды. Салтанат шараға қала әкімі Бағдат Қарасаев та қатысты. Тілші толықтырады. Биыл Жасұлан шатырлы лагері 5-ші рет ұйымдастырылып отыр. Жаңа маусымның алғашқы кезеңінде 200 бала демалады. Оларға арнап 15 шатыр тігілді. Лагер аумағында бассейн, спорттық футбол, волейбол алаңдары мен арнайы демалыс бөлмелері қарастырылған. Әр баланың көңіл күйін көтеріп, оларға қуаныш сыйлау үшін арнайы жоспар жасалған. Соған сәйкес демалушылардың бір күні екіншісіне ұқсамайды. Табиғат аясында көкке шығу, спорттық жарыстар ұйымдастырып, оймен қатар бой сергітуге де жұмыс жасап жатырмыз, дейді тәрбиешілер. Жаңалығымыз сол, жаңағы балаларға арнайы қойылған бассейндер жаңартылып, саны көбейтіліп жатыр. Асханада тамақ ішетін орын көбейтіліп жатыр. Астың мәзірі де қанша қымбатшылыққа қарамаса да балалардың жаңағы көңілінен, ата-аналардың көңілінен шығатындай деңгейде болып жатыр. Бұл демалыс орны тынығушылардың сүйікті орнына айналған. Мұнда келушілер бір апта демалады. Ән, би, қолөнер сынды қалаған үйірмеге қатысып, сүйікті ісімен айналыса алады. 5 уақыт тамақтану, жатын орын, топпен әртүрлі қызықты сайыстар да соның қатарында. Апта сайын балаларды спорттық командалық жарыстармен музейге, тарихи орындарға, түрлі экскурсияларға апарады. Ал бірінші кезеңіндегі мектеп оқушылары үшін өзгеше концерттік бағдарлама дайындалыпты. Сахна төріне жасылан туы көтеріліп, артынша тәрбиешілер ресми қабылдау рәсімін өткізді. Өнерпаздар флешмоб ұйымдастырып, өнерлерін паш етті.
Таслан лагері маған өте ұнады. Бұл біз бірінші жыл келіп жатырмыз. Мен бұл мысалы бірінші жыл келіп жатырмын. Бұл жерде балаларға толыққанды демалыс ұйымдастырылмен қатар, ол жерде біз уақытымызды тиімді өткіземіз. Әрі балаларға өзіміздің басқа мектептерден жаңа достар табамыз. Мен осы лагерге келген кеше осы жерде жағдайлар өте жақсы, және осы жерде көптеген жарыстар және басқа да қызық жағдайлар болып жатады. Ашылу салтанатына Талдықорған қаласының әкімі Бағдат Қарасаев та қатысты. Балаларға сәтті демалыс тілеген қала басшысы олардың тұратын жерімен танысты. Әр шатырды аралап көрді, жағдайлары мен қажеттіліктерін сұрады. Әкім балаларға шағын сахна мен волейбол алаңын жасап беруге уәде берді. Спортқұмар жеткіншектерге тарту таралғысын да үлестірді. Аз болса да көп дегенде, барлық проблеманы бәрін көтеріп алып келген жоқ. Мына жазға ғана осыны табыстауға рұқсат етті. Биыл қала бойынша 24 мыңнан астам оқушы жазғы демалысқа шыққан. Олардың 2200-і осы Жасұлан лагерінде жазғы демалыстарын өткізетін болады. Лагер тамыз айының соңына дейін жұмыс істемек. Тынығушылар қатарында жетім балалар, аз қамтылған отбасының бүлдіршіндері де бар. Оларға тегін демалуға қала бюджетінен 24,5 миллион теңге қаражат қарастырылған. Кәмшат Мұхамеджан, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Текел қаласында ауыр атлетикадан жасөспірімдер арасында Алматы облысының чемпионаты басталды. Оған Жетісу өңірінің аудан қалаларынан 150 спортшы келді. Бұл жарыстың маңызы зор. Жеңіске жеткендер шілде айында Семейде өтетін ел біріншілігіне қатысатын болады. Жарысқа Алматы облысының ең мықты деген жас спортшылар қатысып жатыр. Бұл қатарда Қазақстан чемпиондары мен еліміздің рекордын жаңартқан саңлақтар жетерлік. Солардың бірі Дәулет Мұхамедиев. Оның болашағына бапкерлер үлкен үмітпен қарайды. Өткен жылы ел біріншілігінде жеңімпаз атанған жас спортшы биыл да облыстық іріктеу жарысынан сүрінбей өтуді мақсат еткен. Қазақстанда 38 келі салмақ дәрежесінде чемпион болдым. Мен осы Алматы облысының чемпионатында енді бірінші орын алуға тырысамын енді. 46 келі салмақта Қазақстан республикасында рекорд көтеруге тырысам енді. Сосын рекорд көтерген соң Азияға, Мирға баруға тырысам. Ауыр атлеттер 2 жас ерекшелігі бойынша облыс чемпионатына қатысып отыр. Өңірлік сайыс Текелі қаласында ұйымдастырылуы да тегін емес. Қазіргі күні Кеншілер шаһарының атлеттері әлемдік спорт аренасында ел намысын абыроймен қорғап жүр. Олар осы жарыста да командалық есепте үздік үштіктен көрінуді жоспарлаған. Ол мақсатты орындау жергілікті зілтеміршілердің қолынан келері анық дейді мамандар. Жақын арада жасөспірімдер арасында әлем чемпионатында біздің 2 спортшымыз бірінші орында алып келді. Ол біреуісі Анатолий Савельев, екіншісі Пастухова Ольга. Содан кейін тағы біздің бір спортшымыз, қарындасымыз бар. Ол Айгерім Айгөлбек, қазір бас құрамада. Біз енді мына балаларды тағы да ары қарай ауыр атлетикадан дамыса екен деген бір үміттеміз. Енді біздің балалар алдағы орында да көріне ме деп тағы да осындай үміттеміз. Бұл жарыста үздік шыққандар маусымның 30-ы мен шілденің 8 аралығында Семей қаласында өтетін Қазақстан чемпионатына жолдама алады. Онда бағы мен бабы қатар шауып топ жарып жатса, шілденің соңында Непал астанасы Катмандуда жалауын көтеретін Азия біріншілігінде шеберлік байқасады. Жарқын Нұрланұлы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы, Текелі қаласынан. Сенбілік жаңалықтар еді, осындай болды. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.